Биыл жоғары оқу орындарына 88 мың грант бөлініп отыр. Олардың жартысынан астамы, нақтырақ айтсақ 60% инженерлік техникалық мамандықтарға бағытталған. Бұл туралы ғылым және жоғары білім вице-министрінің қатысуымен өткен брифингте айтылды. Тегін білім гранттарының басым бөлігі халқы тығыз орналасқан өңірлерге, жаңа құрылған облыстар мен еліміздің батыс аймақтарына бөлініпті. Ұлттық бірыңғай тестілеу елімізде 16 мамырда басталған болатын. Қуаныш Ерғалиев осы тестілеу нәтижесінде түлектер мемлекеттік грант конкурсына қатыса алатынын атап өтті. Оның айтуынша, биыл негізгі ұбытыға 166 мың талапкер өтініш берген. 3-мен 20 шілде аралығында грантқа құжат қабылдау басталады. Ал грант иелерінің тізімін 10 тамызға дейін жариялауды жоспарлап отырмыз, деді министрдің орынбасары. Жоғары оқу орындарына құжаттар әдеттегідей 25 тамызға дейін қабылданады. Ал биылғы негізгі ұбытының маңызды артықшылықтарының бірі, оны тапсыруға 2 мүмкіндік беріліп, тестіленуші ең жақсы нәтижені грант иелену үшін конкурсқа қатыса алады. Биыл бұл норма заңнамалық тұрғыда бекітілді. Сонымен қатар, 2 мүмкіндікте де бір бейіндік пәндер комбинациясын таңдау керек болады. Ерекше білім беру қажеттілігі бар балаларға да бізде арнайы жағдай жасалынған. Мысалы, ұбыты тапсыру үшін осындай балаларға қосымша 40 минут уақыт беріледі.